Ассаламу алейкум, пейлі кен, көңілі дархан, ардақта ғайын, жадыраған жаздың жайма шуақ күнінде өздеріңізбен қайта қауышып отырғаныңызға бек қуаныштымыз. Я, баршаңызға қайырлы күн. Құрметті көрермен, жалпы бағамына жете білсеңіз, әрбір жаңа күн жағымды жаңалыққа толы. Жаңа күн ол жаңа бастамалардың жүзеге асуына берілген тамаша мүмкіндік. Аймақтың бас арнасында тікелей эфирде күнделікті өздеріңізбен жағымды жаңалықтардан хабардар ететін, күнделікті танымдық ақпараттар ұсынатын жаңа күн бағдарламасы бізді тамашалап отырған барша көрермендерімізге бейсенбі берекелі болсын дейміз. Бүгінгі бағдарлама тізгіншілері мен Әзиз Сейдалы және әріптесім Сушаш Мадиярова. Я, құрметті көрермен, бүгін біздің шығармашылық топтың сіздерге ұсынатын тосын сыйлары, қызықты ақпараттары өте көп. Сондықтан біздің арнамен бірге болыңыздар. Ең алдымен бағдарлама шымылдаған әсем әнмен ашамыз. Қабыл алыңыздар. Әсеменнен соң арнамызға жаңадан қосылған көрменге бейсенбі берекелі болсын дейміз. Біз өздеріңізге көтерінкі көңіл күй тілей отырып, позитивті көңіл күймен тікелей эфирде хабарымызды одан әрі жалғастырамыз.
Қадырлы көрілмен, естеріңізге салып өтейік, бүгін мәнерлеп сырғанаушы 2014 жылғы Сочи Олимпиадасының қола жүлдегері Денис Теннің туған күні. Ол тірі болғанда бүгін 26 жасқа толар еді. Иә, Қазақстандағы мәнерлеп сырғанау мектебінің негізін салуға өлшеусіз үлес қосқан Денис талай турнирлерде топ жарды. Спорттың дәл осы түрін әлемге танытып, біздің елде мәнерлеп сырғанаудың жоғары деңгейі бар екендігін дәлелдеп шықты. Иә, жаста болса талантымен талайды тамсандырған Денисті біздер ешқашан ұмытпаймыз. Оның жарқын жетістіктері біздің санамызда, жүрегімізде мәңгілік сақталу тұрады. Қадірлі көрімен, біз тікелей эфирде хабарымызды одан әр жалғастырамыз. Лучаш енді бізде тікелей эфирде тамашылап отырған көрімендермен бүгінгі күннің мәліметтерімен таныстырып өттік. Енді ауырай мәліметтеріне кезек берсек, себебі енді күн қабағы бүгін тым ыстық секілді. Жалпы, Азиз Қазгидромет мамандардың хабарлауынша, солтүстік теңіздерден келетін ылғал салқын ауаның түсуіне байланысты ауа райында ешқандай өзгеріс болмайды екен. Яғни синоптик мамандар алдағы 3 күнге 13 пен 15 маусым аралығына болжам жасаған, бірақ олардың айтуы бойынша жаңбыр жауып, екпінді жел болып, бұршақ жауы ықтимал екендігі. Yeah, енді ғалымдардың айтуы бойынша күн райы, ауа райы жалпы мынау жұлдыз белгілеріне де ерекше әсер етеді екен. Олай болса, дәл осы тұста бізді көрермендерімізді көп күттірмей, әдеттегідей астрологтар болжамын назарларына ұсынсақ, экранға бір сәт зер салыңыз. Тоқты. Бүгінгі күн аса сақтықты талап етеді. Жұмысыңызға әдеттегіден көп көңіл бөлу қажет болады. Сонымен қатар бүгін барлық ойыңыз тез орындалады деп айту қиын. Қандай істе болмасын шешім шығаруға асықпаңыз. Торпақ. Өте керемет күн. Алға қойған мақсаттарға жету үшін аянбайсыз. Егер жұмыста өсуді қаласаңыз, жұмысқа ден қойыңыз. Сіздің жұмысқа деген ынтаңыз бен өз кәсібіңіздегі жетістігіңізді басшылық ескеретін болады. Егіздер, тек өзіңізге ғана емес, сонымен бірге айналаңыздағыларға да жақсылық жасауға болады. Сіздің қайсыбір бастамаңыз болмасын қолдау табатыны анық. Сонымен қатар бүгінгі күн жұмыс барысын талқылауға қолайлы күн. Шаян. Нақты шешім қабылдағаннан гөрі ойлануға сәтті күн. Айналаңыздағы жандармен тіл табысу қиын. Жиі орналатын келіспеушіліктер жүйкеңізге тиетін болады. Сондай ақ бүгін қаржы мәселесіне бейжай қарамаңыз. Арыстан. Өзіңіздің не ойлайтыныңызды жаныңыздағы адамдарға жеткізу, пікіріңізді білдіру қиын болады. Сіздің сөзіңізді дұрыс түсінбей, соның салдарынан ара қатынастарыңыз қиындай түседі. Тіпті жақын адамдардың өзі сізге сенім артпайды. Бикеш. Қаржы мәселесі тығырыққа тірейді. Ақшаға қатысты істің барлығында дұрыс шешім қабылдай алмай, соңында қателіктерді қалыпқа келтіру сіз үшін қымбатқа түседі. Бірақ бұл қиындықтар уақытша екенін естен шығармаңыз. Таразы. Бүгін сіз үшін сәтті күн емес. Барлығы сіз қалағандай болмайды. Адамдармен қарым-қатынас орнатуда қиындықтар туындап, көңіл күйіңіз түседі. Сіз үшін қызықты болған шаруаны кейінге қалдыруға тура келеді. Себебі сізді тез орындалуы қажет жұмыс күтіп тұр. Сарышаян, ақшаңызды жаратуға асықпаңыз. Қаражатқа қатысты мәселеде айналаңыздағы жандар қажетті ақыл кеңестер беретін болады. Осы кеңестерді пайдаға жаратқаныңыз жөн. Сіз үшін маңызды болған жұмыс оңынан шешілетін болады. Мерген. Бүгінгі күн демалуға, ойын-сауық ұйымдастыруға қолайлы. Бірақ жұмыста жетістікке жету немесе табысты болу қиынға соқпақ. Мұның барлығына сіздің өзгелердің сөзіне еру, өз пікіріңізді білдіре алмау сынды мінезіңіз себеп болады. Тауешкі. Бүгін көп пайдалы іспен айналысуға болады. Ескі таныстармен, бұрынғы әріптестермен немесе бала кездегі достармен әңгіме дүкен құру сізді қуанышқа бөлейді. Сондай ақ алғаш танысып отырған жандармен тез тіл табысасыз, бірақ олармен жақын қарым-қатынас орнатпаңыз. Су құйғыш. Жұмысыңыз әдеттегіден де көп уақытыңызды алады. Кейде айналаңыздағы адамдар сіздің ашуыңызға тиетін болады. Бірақ өзіңіздің неліктен сонша ашушаң екеніңізді ұға алмайсыз. Мұндай жағдайда әзіл әңгімелер көңіліңізді көтеретін болады.
балықтар. Бүгін сізге көп күшті қажет етпейтін жаңа жұмыстарды бастауға болады. Алғашқы табысқа жеткеннен ақ өзіңізге деген сеніміңіз артып, күш жігеріңіз артатын болады. Күннің екінші жартысында бұрын жіберген қателіктерді қалыпқа келтіруге мүмкіндік туып тұр. Төлдарнада ақпаратты танымдық жаңа күн бағдарламасы құрмет көрермен біз хабарымыз жалғастырамыз. Қалада Өзқойлар футбол лигасының жазғы маусымы бастау алды. Биыл Алатау бәсекесіне қатысушы командалар саны 35-ке жетіп отыр. Тартысқа толы ойындар әр аптаның жексенбі күні Локомотив стадионында өтеді. Иә, көрермен, біздің бүгінгі бағдарламамыздың алғашқы бөлігі осы миллиондардың ойыны атанған футбол тақырыбына арналмақ. Сәлден соң бағдарлама төрінде Өзқойлар футбол лигасының өкілдері қонақта болады, сұхбат беретін болады. Иә, сондай-ақ өздеріңіз білетіндей, біз тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз. Хабар барысында тақырыпқа қатысты сауалдарыңыз, айтар пікірлеріңіз болса, бізге байланысқа шығуларыңызға әбден болады. Біздің байланыс телефонымыз баяғыдай 27-90-20, Қызылорда қаласының коды 72-42. Енді Әзиз, осы тұста өзіңнен сұрап өтсем, мен осы кезге дейін байқамаппын, сенің футбол, я болмаса баскетбол ойнағаныңды. Жалпы бұл ойын түрін өзің жақсы көресің бе, ұнатасың ба? Енді сен маған әріптес болғандықтан күнделікті жұмыс барысын ғана көріп жүрсің деген ойдамын. Себебі енді осы уақытымда мен достарыммен бірге доп тепкенді жақсы көремін. Кез келген ер азамат жақсы көретін шығар. Сонымен қатар мен ойынды баскетболды, волейболды да жақсы көремін. Енді бұл кез келген ер азаматтың қанда бір ерекше қасиет десек болады, осы ойынға қарай тартып кететін. Жалпы енді өзің осы футбол добының қалай жасалғанынан хабардарсың ба жалпы? Жоқ, хабардар емеспін. Дегенмен де осы бала кезімнен бастап осы футболдың добы болсын, волейболдың, баскетболдың болсын, мынау теннис ойында қолданылатын доптар болсын, барлығы да ерекше қызығушылық танытатын еді. Жалпы енді бұл доптардың арнайы жасалу әдістеріне қарай, көлеміне қарай олардың ұшу жылдамдығы да өзгеріп отырады екен. Иә, олай болса дәл қазір осы көрерменге бір пайдалы ақпарат болсын. Футбол добының тарихы туралы, оның қалай жасалатындығы туралы бейне ақпаратқа шолу жасап алайық. Футбол добын 1863 жылы 26 қарашада Англия футбол қауымдастығының қабылдаған ережесі бойынша жасаған. Бұл ереже заман талабына сәйкес өзгергенімен негізгі қағидасын ұстанып қалды. Допты қалай жасайды? Қанеки, білейік. Доп шар тәріздес болуы қажет және синтетикалық материалдан жасалуы тиіс. Диаметрі 34-35 см құраса, салмағы 450 грамнан аспауы керек. Қысымы 0.16, 1.11 атмосфераға тең. 1872 жылы ресми түрде доптың стандартты өлшемі мен салмағы бекітілді. Доп камерадан және сыртқы қабынан тұрады. Сырты табиғи былғардан және 18 өзара тігілген панельден құралған. 1960 жылдардың басында допты толықтай синтетикадан жасай бастады. Табиғи былғары 1980 жылдарға дейін қолданып келген, алайда соңында допты тек синтетикалық материалдан тігетін болды. Былғары су тартқаннан соң доптың салмағы ауырлайтын. Қазіргі доптардың басым көпшілігі су өткізбейтін 32 панельден тұрады. Оның 12-сі 5 бұрышты болса, қалған 20-сы 6 бұрышты. Панельдер өзара қолмен немесе тігіс машинасымен тігіледі. Кейбір жағдайда тек желімдейді. Сырты мен ішкі камераның арасында төсем болады. Доптың сапасы дәл осы төсемнің қалыңдығына байланысты. Ол доптың ұшу бағытына әсер етіп, оның пішінін сақтап тұрады. Камерасын синтетикалық битумнен немесе табиғи латекстен жасайды. Отандық футболшыларымыз Adidas компаниясының Connect 19 добымен ойнайды. Тегісі жоқ, бірыңғай панельден тұратын Connect 19 добы 1998 жылы Францияда өткен мундиалдағы таңқты триколор добына ұқсатып жасалған. Иә, көрермен, біз ұсынған танымдық дерек сіздердің кәделеріңізге жарар деген сенімдеміз. Төл арнаның тікелей эфирінде
жағымды жаңалықтар мен танымды ақпараттар сұнатын жаңа күн бағдарламасы қадірлі көрермен. Біз өздеріңізге сәтті күн тілей отырып, назарларыңызға әсем ән ұсынамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Біз кейін өздеріңізбен қайта қауышатын боламыз. Сәлден соң біздің бағдарлама төрінде Әуесқойлар футбол клубының мүшесі және де Қайсар футбол клубының баспасөз хатшысы қонақта болады. Меймандарымызға сауалдарыңызды қоюларыңызға мүмкіндіктеріңіз бар. 27-90-20 қала код 72 байланыс телефоны сіздер үшін қызмет көрсетеді. Төл арна қосулы болсын. Жүректі, қарсалып, таңғылетті, жарасып, өздеріңнен сан жол өтті. Көңілім алып ұшып, дәрт өмір балын ішіп, кездесем өздеріңмен сағынасын. Әсеменің ырғағымен қатарымызға жаңадан қосылып жатқан көрерменге бейсенбі берекелі болсын деп айтамыз. Құрметті көрермен, мінеке өздеріңізге уәде еткендей жаңа күннің төріне біздің бүгінгі меймандарымыз келіп жайғасты. Таныстырып өтейік, Қайсар футбол клубының баспасөз хатшысы Ерасыл Шәрібек пен Әуесқойлар футбол лигасының өкілі Жанболат Каденов. Қонақтарымызға, біздің қонақтарымызға бүгінгі тақырыпқа қатысты сауалдарыңыз, айтар пікірлеріңіз болса, байланысқа шығуларыңызға болады. Біздің байланыс телефонымыз дәл қазір экран.
экранның төменгі жағында көрсетулі. Бағдарыма төріне қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Бүгінгі бейсенбілік көңіл күйлеріңіз өздеріңіздің жүздеріңізден көрініп тұр. Жалпы енді біздің елімізде, біздің аймағымызда жастар жылы жарияланды. Үлкен қолдаулар бар. Жалпы мынау бұқаралық спортта дамып келе жатқанын біз көзбен көріп жүрміз. Соның бір дәлелі ретінде мынау енді әр жексенбі сайын осы біздің өңірдің жастары Локомотив стадионында футбол ойынын ойнауына үлкен мүмкіндіктер жасалып отыр екен. Бұған енді әрине әуесқойлар футбол лигасы үлкен бастамашы болып отыр. Бұл әрине лиганың да ауқымы кеңейіп келе жатқанын көріп жүрміз. Енді жалпы өткен жексенбіде бастау алған лиганың бүгінгі қарқыны қалай болып жатыр? Жалпы биылғы жаңалық қандай? Қарқыны өте тамаша. Биылғы жаңалық сол команданың саны көбеюде. Былтыр мысалға 22 команда болса, биыл 38 команда көбейді. Былтыр 2 топқа бөлінді, биыл 3 топқа бөлініп отыр. Ең төменгі лигада бізде 14 команда бар. Одан кейін А лигасында 13 команда, Суперлигада 8 команда. Жамалат мырза, енді бір күнде қанша ойын жоспарланған өткізді? Бір күнде 17 ойын жоспарланған. Азанғы 9-дан кешкі 9-ға дейін ойын ойналынады. 2 алаңға бөлінеді. Бір уақытта 2 ойын болады. Иә, енді біздің білуімізше әртүрлі саланың өкілдері, жастар да бар, мемлекеттік қызметкерлер де бар. Жалпы енді қай мынау қауым белсенділік танытып отыр қазір? Қазір ең жақсы белсенділік танытып отқан біздің спорт шеберлері, бокстан спорт шеберлері, Тарландар командасы. Құрамында жаңа әлем чемпионатының күміс жүлдегері біздің Қазақстан ұлттық құрамасының капитаны Қамшыбек Қоңқабаев бар. Кеше ғана мысалы Азия чемпионатында топ жарған Құлахмет бар. Тұрсынбай Құлахмет. Олардың қатысқаны бізге жақсы еді. Біздің лиганы көтереді, жарнамалайды. Біз оған қуаныштымыз. Дәл сондай үлкен спортшылар қатысып жатқанына. Сосын ауылдан да командалар бар жетерлік. Мәдениет совхозынан, Шүркейлі ауылынан келіп жатыр. Жалағаштан қара кеткен ауылы бар. Сондай ауылдың жастары жиналып, біздің лигаға қатысып жатыр. Жаңа өзіңіз айтып өттіңіз ғой, биылғы ерекшелік осы әуесқойлар футбол лигасына 35 команда қатысып жатыр. Олардың нақты саны, қателеспесем, 750 қатысушыны құрап отыр. Жалпы енді бұл осы сыр жастарының спортқа деген, футбол ойына деген қызығушылығын білдіреді ғой. Бүгінде осы әуесқой лигаға қатысамын деушілер қалай қатыса алады? Жалпы талап қандай, бұнда қойылатын не істеу қажет? Талап жасы 19-дан жоғары, қатысушылардың барлығы 19-дан жоғары болу керек. Сосын командада бірдей жиде болу керек команданы. Міндетті түрде жаңағы аяқты қорғайтын шитап дейміз ғой. Сондай барлығы сондай келу керек. Сосын жарысқа қатысуға алғашқы жарна төленеді. Әр лигада әртүрлі. Мысалы Б лигада 70 мың теңге, А лигада 100 мың теңге. Сол төленіп, сосын команда құрамындағы бүкіл ойыншылардың аты жөні жазылған заявка дейміз. Соны өткізу керек белгілі бір уақытқа дейін. Ал егер оған дейін өткізілмесе, ол жарысқа қатыспайды. Біз Астанаға қараймыз негізі. Біздің лига Астанаға қарайды. Барлығын Астанамен байланысып шешіп отырамыз. Енді осы лигаға қатысып жатқан кез келген команда мүшелеріне бір қолдау көрсететін меценаттар, кәсіпкерлердің қатары көп пе біздің? Биыл бар, биыл баршылық. Бізде ең бірінші қолдау көрсетіп отқан София маркалы ауыз суы, Абзал компанияның жанынан шығаратын командаларға әр жексенбіде әр командаға бір су беріледі. Ақсыз су беріледі. Футболшыларға шөлдейді ғой, күн ыстық, қазір барлығы су ішеді. Соларға су беріледі. Сосын Биолиспорт деген спорт дүкені бар, киімдер сататын. Сол Биолиспорт киімінен белгілі бір жеңілдікті киім ала алады. Сосын Сарсбургер кулинариясы бар қаламызда. Әр ай сайын біз әр айда үздік футболшылар таңдаймыз. Оларға марапаттаймыз және жаңағы Сарсбургерден 50% жеңілдікпен барып отырып тамақ ішіп кете алады жаңағы ойыншы. Ерасыл, енді өзіңіз әуесқойлар лигасында бүгінде өзіңіздің құрама командаңызбен бірге өнер көрсетіп жүрген шығарсыз. Команданың аяғы алысы қалай? Жалпы енді осы шаршы алаңға команда қосқанымызға биыл 3 жыл болды. Осы төменгі лигасынан бастап жоғарғы лига деңгейіне жетіп отырмыз. Аян деген команда бар. Жалпы бұл команданың атауында өзінің себебі бар. Жалпы Аян деген бір досымыз болған, осы футболдың айналасында өсіп өркендеп жүрген, белгілі Қайрат, Цесна, Сұңқар деген
футбол клубтарында ойнаған. Енді жастайынан дәм түзі ерте таусылды. Сондықтан мен футболдың айналасына жүрген екен, бауырымыздың есімін шығарайды, атын шығарайды деген мақсатта достар бірігіп, команда құрып. Бүгінде жақсы нәтижеге көрсетіп жүрміз. Әуесқой лиганың ең жоғарғы тобы саналатын элиталы суперлигасында доп тебеміз. Енді біздің барша көрермендерімізге қызық болып отырған шығар. Қандай флангта ойнаватсыз қазір? Жалпы енді мен көп ойыншылардың арасында көп не қыла бермеймін. Енді алаңға шығып, бірге қол ұшын соза бермеймін. Команданың негізгі жетекшілері ретінде саналамын. Енді бізде құрамда 24 футболшы бар. Осы 24 футболшының еншісінде осы команданың дәрежесін көтеру, жеңіске жету деген мақсаттары. Енді бізге осы тұста бағдарламаға тікелей байланысқа шыққан көрерменіміз бар екен. Қосайық. Қайырлы күн көрермен, саламатсыз ба? Саламатсыз ба, көрермен, тікелей эфирде тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба. Қайырлы күн, Қызылорда жұртшылығы, қазақ елі. Қазағымыздың президенті құтты болсын. Біріншіден барлық қазақ жұртшылығының екінші болып жатқан президентімізбен құттықтаймын. Роналдо, Месси сияқты солдаттарды өмірлік футболмен айналысу ойыңызда бар ма? Жоқ әлде жай уақытша қызығушылық па? Жақсы рахмет көрермен, хабарласқаныңызға, жүрек жарды лебізіңізді білдіргеніңізге, соны Қостанай облысынан Айжарық есімді көрерменімізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Қайырлы көрермен, тағы бір мәрте есіңізді сау көтейік. Бүгін біздің бағдарлама төрінде, тікелей эфирде өтіп жатқан бағдарламамыздың төрінде Қайсар футбол клубының баспасөз хатшысы Ерасыл Шәрібек пен Әуесқой футбол лигасының өкілі Жанболат Кәденов қонақта отыр. Меймандарымызға қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Тікелей эфир телефоны экранның төменгі жағында көрсетулі. Ерасыл, енді Айжарқын есімді қостанайлық біздің апайымыздың сауалы өзіңізге түсінікті шығар. Түсінікті. Қанша жастан бастадыңыз, алда бұл осы футболға қарай бірыңғай бір бет бұру ойда бар? Ойда бар. Енді өзімнің негізгі салам журналист. Журналистика саласында қалам терлеп, жас журналистердің бірі болып жүрміз енді бүгінде. Енді футбол тақырыбына келетін болса, енді мен спорт шолушысын негізінде. Сосын енді футболға аладопқа деген әргімнің қызығушылығы көп қой енді. Бала кезден футболға қатыстық дегенмен енді белгілі бір деңгейде жетістікке жетпесек те осы футболдың айналасында жүрміз бүгінде. Енді Әуесқой лига деп отырмыз ғой, енді бұл Әуесқой лига дегеніміз бос уақытта тиімді өткізудің керемет тәсілі деп есептеймін. Енді сондықтан қолымыз қалт етсе осы Әуесқой лиганың жанынан табыламыз. Кумиріңіз кім деп? Енді футболдағы енді әркімнің өз идеалы болады. Енді біз қазақ футболын айтайын, енді қазақ футбол аңыздары бар, Темір Сегізбайұлы. Одан кейін Сейілда Байшақов, сол кісілердің енді ойындық мәнерін таныспыз ғой енді. Одан бертен келе Самат Сымақов бар, Нұрбол Жұмасқалиев, өзіміздің Қызылордалық өрендер бар, Мақсат Байжан, Асқар Тағыберген секілді футболшылардың ойындарын тамашалап, солардың жаңағы стадионда қолдау көрсетіп өстік қой. Сондықтан енді алады қол осылай қызығушылық танытып келдік. Енді бір аса бір кәсіби футболшы емеспіз. Ал енді әлемдік додаларда енді ойнап жүрген осы қандай футболшыға осы өзіңізді ұқсатасыз, ұқсаттыңыз келеді, үлгі аласыз одан? Енді жаңа жоғарыда айтып өттім ғой, енді бір кәсіби футболшы ретінде есептемеймін өзімді. Енді әлемдік футболда енді Криштиану Роналду деп жатады енді көпсі. Енді жейдеңіздің артында, жалпы футболшылардың жейдесінің артында түрлі сандар болады осы футболшылардың, әлемдік футболшылар. Сіздің жейдеңізде қандай сияқты белгіленеді көбіне? Енді бұл жалпы Қайсардың енді ойын формасы ғой. Өзіме енді 10-шы нөмірлі саны ұнайды. Енді Думанның арнайы нөмірін осы сұрап алып, футбол жейдемізге жабыстырып бүгінде киіп жүрміз. Атақты Лионель Мессидің нөмірі. Бәрекелді. Енді өзіңізден де сұрай отырсақ, Жанболат. Мен ең бірінші мен футболға ғашық болған ол Зинедин Зидан. 98 жылғы әлем чемпионатында финалда 2 гол соқты. Сол кезде мен 7-демін ғой ол кезде. Сол кезде көрдім футболға, сол Зинедин Зиданға ғашық болдым. Одан Қайсар
клубтың ойынына 2002 жылы бірінші рет бардым. Елмұрат Назаров деген өзбек ағайым болды. Ол да өте жақсы ойнады. Кім Султан Абилдаев қазір, Тоғытайұлы. Соның кезінде мен болды ең бірінші рет Қайсардың ойынын көрдім. Владимир Зеленбау деген жақсы ойыншылар болды. Соларға қарап мен футболды жақсы көрдім. Енді осы тұста осы футбол сүйер қауымға, азаматтарға, жастарға қандай ақыл кеңес ұсынасыздар? Футболға қатысушы жастарға ма? Иә, қатысамын деген. Футболға қатысушы жастарға тек футболды ғана ойлаңыздар. Бір нәрсе, бір саланы бастасаң, түгел басыңмен кіріп кету керек қой, мысалға сол. Бір белгілі бір жетістікке жету үшін сол басыңмен кіріп кету керек. Футболға тек баспен кіріп кетіңдер. Миларың бірыңғай футболда болсын. Сосын бізде ең не жаңағы нашар тұсымыз біздің. Кішкентай ғана телевизордан көрінсек, телевизордан жарыққа шықсақ, шамалы неғып қаламыз біз. Ондай жұлдыз санаймыз өзімізді. Жастарымыз көп сондай. Сол нәрсе құртады біз. Оған алаңдамаңыздар деген келеді. Тек футболмен айналысыңыздар. Осы тұста енді мен айта кетейін. Енді қалада енді футболға қызығушылығы бар жас өрендер өте көп қой. Футболдың айналасына қалай келсем деген өздерінде бір толғандырған сұрақтар болуы мүмкін. Енді бізде Қайсар футбол клубының үйірмесі бар, арнайы орталығы бар. Бүгінде 11 орталық жұмыс істеп жатыр. 2001 жылы жастардан бастап, 2011 жылғы жастар. 26 бапкер осы шәкірт тәрбиелеу жолында өнегелі еңбек жолын көрсетіп жатыр. Сондықтан кез келген мынау футболға деген қызығушылығы болсын, мынау болашақ Қайсардың жұлдызы боламын деген жас жеткіншектер осы орталыққа келіп жазылып, арнайы өздерінің тапсырмасын орындаған жағдайда қабылданып, болашақ футбол жұлдыздары болуы. Ерасыл, енді мынау Қайсар футбол клубындағы бапкерлер туралы айтып қалдыңыз. Енді осы әуесқойлар футбол лигасына осы бапкерлер тартылады ма? Арнайы бір мастер-класстар көрсетіп деген секілді осы жастар қалады. Енді көбіне енді бапкерлердің өзінің жұмыстары бар ғой. Енді жоспарда бар ма бұл жұмыстар? Алдағы уақытта футболшылар болсын. Енді футболшылар енді өздерінің шеберліктерін көрсетіп жатады, кейде тәжірибе алмасып жатады. Бізде енді қазіргі маусымда футбол маусымы болып жатыр ғой. Көктемнен күзге дейін футбол маусымы Қазақстанда. Сондықтан бапкерлер болсын, футболшылар болсын, бос уақыттары көп бола бермейді. Бізде мынау әуесқой лиганы қысқа маусымы болады. Сонда бапкерлеріміз де, футболшыларымыз да қолдар қалып босап, осы біздің әуесқой лигадан табылып жатады. Сол кезде біз олардың шеберліктерін жоғары бағалап, тәжірибе алмасып жатамыз. Бізде де сондай мақсат бар әуесқой лигаға. Қайсардың футболшыларын тартып, біздің лиганың футболшыларына шамалы мастер-класс үйретсе екен деген менде өзімде ниетім бар. Бірақ олар үлкен футбол ғой, бізде кіші футбол. Сәйкес келмейді де бірден. Сол нәрсені бір неғым келіп, бастама қылғым келіп. Енді осы жексенбіде кімдер жасыл алаңда бой көрсетеді? Барлық команда бой көрсетеді. Жалпы енді бұл командаларға жаттығуға бір белгілі мүмкіндіктер береді ме, әлде жексенбі күні осы Локомотив стадионында тек ойынға ғана келеді? Ойынға ғана келеді. Олар өздері алаң тауып, өздері дайындала береді әр команда. Өздерінің бос уақытына байланысты. Енді Ерасыл, мынау Асхат Қағыбергеннің жалпы ұлттық құрамадағы ойынына бір аз кем тоқталсақ. Енді жақында өздеріңіз білесіздер, ұлттық құрама осы Еуропа біріншілігінің аясында екі ойын көрсетті, Бельгия және Сан-Марино құрамаларымен. Енді біздің Қайсардан екі футболшы шақыртып алды. Қорғаушымыз Александр Марычкин мен жартылай қорғаушымыз Асхат Тағыберген осы ұлттық құрамадан табылып, жаңағы Сан-Мариномен өткен ойында жеңіске жетуіне ықпал жасады. Өздеріңіз көрдіңіздер, байқадыңыздар, Асхат Тағыберген алаңда жақсы керемет ойын өрнегін көрсетті. Тұтастай 90 минутта ойнады бірден мен. Енді гол соқпады демесең, гол соғуға үлкен мүмкіндік жасады. Сондай ақ 19 маусым күні тобылмен Қазақстан кубогының жартылай финалы өтеді. Екінші ойын. Бұл жауапты матчқа дайындық қалай болып жатыр қазіргі таңда? Талап қандай қойып жатқан бұл матчқа? Бізде енді биыл осы Қазақстан кубогының жеңсек деген мақсатымыз бар. Футбол команданың үлкен мақсаты бұл. Енді біз тарихта бұл кубокты ұтқан командалар қатарындамыз. 98 жылы осы кубокты Қызылордаға жеңіп алып келген тұғын командамыз. Енді араға енді 21 жыл салып, енді осы кубокты қайта әкелсек деген үлкен мақсатымыз бар. Бұл кубокты ұтсақ, келер жылы Еуропа лигасында доп тебеміз. Сондықтан 19 маусым күні өтетін ойында біз Қайсар жанкүйерлеріне тек жеңіс сыйлайды деген ойдамын. Және барлық жанкүйерлерді орталық стадионға шақырамыз. Жалпы осы жанкүйерлер көп пе қазір? Көбейіп келе жатыр ма осы біздің Қайсар
құрамасына өздерінің қолдауларын көрсетіп, төбе көрсетіп жүр? Қазір бізде маусым басталғалы енді сәтті ойын көрсетіп жатыр ғой, сондықтан әр ойын өткен сайын бізде кемі 100-200 жанкүйерден қосылып жатыр. Бүгінде стадионда лық толы ойындарды тамашалап жүрміз. Стадионда керемет атмосфераны футболшылар да жақсы сезініп жүр. Ойыннан кейін футболшылар да өз әсерімен бөліседі. Жалпы жанкүйерлерге деген әркез қошеметі жақсы, жоғары. Құдай қаласа 19-шы маусымда да дәл осы атмосфераны стадионнан күтеміз. Футболшыларға қолдауын көрсетеді деген ой. Жалпы енді осы кез келген жанкүйердің, жалпы аймақ тұрғындарының көкейіндегі негізгі сауал мынау: стадион қашан ашылады деген. Енді Ерасыл, өзіңіз аз кем ақпаратпен бөліссеңіз. Енді Ғани Мұратбаев атында орталық стадион былтырдан бастап күрделі жөндеу жұмыстары басталды ғой. Ашылу сәл ғана уақыт қалды, құдай қаласа сәтін салса, сәті келген істің салмағы жеңілдейді ғой. 23 маусым күні Қазақстан Премьер Лигасының 15-ші туры аясында Таразбен дәл осы үлкен стадионда доп тебетін боламыз. Жалпы стадионның құрылысы барлығы жүргізілді. Жасыл алаңнан бастап орындыққа дейін, одан кейін мынау футболшылардың шешінетін бөлмесіне дейін барлығы күрделі жөндеуден өтті. Бұл енді үлкен уақытты талап ететін құрылыс болғандықтан біз 1,5 жыл осы стадионнан тыс қалдық. Жамалат мырза, енді әуесқойлар футбол лигасының жеңімпазы қашан марапатталатын болады, қашан анықталады? Жалпы енді жеңімпаз командаға қандай қолдаулар бар? Үлкен ақшалай сыйақылар табыс етіледі ме деген секілді, осы арнайы формалармен қамту бағытында жұмсалады? Әуесқой лигасының жеңімпазын біз қазан айының соңында анықтаймыз. Оны федерация басшылары келіп, Қайсар клубының ойыншылары, басшылары келіп марапаттайды. Алғашқы екі орын алған команда Қазақстан чемпионатына жолдама алды. Биыл мысалға Сәтсервис командасымен КГК командасы жолдама алды. Алда жазда турнир болады, чемпионат Қазақстан Астанада, Нұр Сұлтан қаласында. Сонда да қаласа барады. Қайсар футбол клубына алқалы медаль дейміз ғой. Сосын естелік сыйлықтар беріледі. Сосын келесі жылға жарнаны андай бәрекелді. Қайсар футбол клубына алдағы уақытта сәттілік тілейміз. Сонымен қатар әуесқойлар футбол клубындағы командаларға үлкен сәттілік, жеңіс тілейміз. Біздің тікелей эфирдегі бағдарламамыздың уақыты шектеулі болғандықтан біз сіздермен қоштасамыз. Әрине, футбол тақырыбы бұл үлкен кең ауқымды тақырып деп білеміз. Рахмет сіздерге, бағдарлама төрінен тауып әдемі әңгіме өткендеріңізге. Әрбір бастамалар сәттілікті болсын. Аман сау болыңыз. Сау болыңыздар. Жаулап алдың кекілді қыз, кекілді қыз,
Әсеменнің ырғағымен хабарымызға жаңадан қосылған көрерменге орта толсын дейміз. Арнада ақпаратты танымдық жаңа күн хабары. Енді біз көрермен хабарымызды қыз келіншектерге арналған пайдалы кеңеспен жалғастырамыз. Бәріміз орамалдың жаны нәзік жаратылған болмыс елдердің басындағы байрақ екендігін білеміз. Бүгінде бір ғана орамалдың өзін түрлі стилде қолдануға болады. Бұл дегеніміз орамалдың ешқашан сәннен шықпайтындығын аңғартады. Енді осы тұста бізге әріптесіміз Лемара орамалды сәнді етіп тағудың бірнеше әдістерін ұсынбақ, ендеше бірге үйренейік. Жаз әдемліктің мезгілі, жаз сұлулықтың символы. Я, жадыраған жазда кез келген ару көрікті болғанды жөн көреді. Яғни нақ осы шақта қыз келіншектер гүлдей құлпырып, жаздай жайнап жүруге ұмтылады. Олардың әдемі болып жүруіне бірден бір себеп осы қарапайым орамал. Біле білсеңіз, орамалды сәнді қылып тағу қазір трендте, және оны жарасымды етіп тағудың бірнеше әдістері бар. Олай болса, мен қазір сіздерге сол әдістерді көрсетпекмін. Құрметті көрермен, бір ғана орамалды түрлі әдісте қолдануға болатын көріп тұрмыз. Сол себепті де қиялыңызды шектемей, әр қашанда әдемі болып жүруге талпыныңыз. Аймақтың жетекші арнасында жағымды жаңалықтар мен танымдық ақпарат ұсынатын жаңа күн бағдарламасы. Біз тікелей эфирдегі хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Құрметті көрермен, бүгін 13-ші маусым тігін машинасы патенттелген күн. Ең алғашқы тігін машинасына патентті ағылшын өнертапқышы Томас Сейнт алған. Алайда ол ойлап тапқан машина кеңінен тарала қойған жоқ. Кейіннен пайдалануға қолайлы әрі ыңғайлы іс машинасы 1830 жылы француз Бартелеми Тимония ойлап тауып, әлемдегі ең бірінші тігін фабрикасын ашты. Енді, әзіз, осы тұста мен жасасын тігін машинасы деп айтқым келеді. Себебі дәл
қазіргі таңда керекті, қажетті деген көйлектерді, жейделерді осы тігін машинасын көмегімен тез-тез тігіп алып, киіп алып жатырмыз ғой. Енді бүгінде осы киімдердің пайда болуына өз септігін тигізетін деп айтайық, тігін машинаның түрі өте көп. Я ол туралы құрметті көрермен дәл қазір бізге әріптесіміз Айшолпан Мүтәлләп айтып береді. Тігін бұйымдарын дайындауға арналған жабдықтардың ең негізгісі тігін машинасы. Тігін машинасының қол машина, аяқ машина және электр машина деп аталатын түрлері бар. Ал сіз осы тігін машинасының шығу тарихы туралы білесіз бе? Ең алғаш тігін машинасының жобасын 15-ші ғасырда Леонардо да Винчи ұсынған. 16-ші ғасырдың аяғында ағылшындық Уильям Ли әйелінің бізбен тоқыған қолының қимылын ықыласпен байқай отырып, тоқыма машинасын ойлап шығарды. Кейін 1755-ші жылы Вайзенталь Карл қол тігісін жүргізетін машина ойлап тапса, 1808-ші жылы Пири бір жіпті тез тарқататын машина шығарды. Тек 1834-ші жылы Уолтер Хант шөлнекті машина жасады. Бұл машиналардың кемшілігі астыңғы жіптің реттеуші жоқ еді. Ал 1844-1845 жылдары американдық Элиос Хант, инженер Уолтер Хант жасаған машинаның принципін қолдана отырып, бір қалыпты жұмыс істейтін тігін машинасын ұсынды. Элиос Хантты тігін машинасының атасы деп те атайды. 1850-1851 жылдары американдық Ален Уилсон мен Исаак Зингер қазіргі замандағы машина түрлерін құрастырды. Сөйтіп 1870 жылдан бастап ақшта Зингер фирмасы пайда болса, 1900 жылы Ресейдің Подольск қаласында Зингер заводы ашылды. Осы кезден бастап машинаның сыртқы дизайны да ерекше әшекеленіп, фирманың белгісін жазатын болды. Бүгінде ісмерлердің серігіне айналған бұл құрылғының түрлі бағдарламалары бар. Мәселен, электромеханикалық тігін машинасында орта есеппен 10-нан 40-қа дейінгі түрлі тігіс орындалады. Оларды жұмысшы, декоративті, торлау деген сияқты топтарға бөледі. Ал компьютерленген кесте тігін машинасының 500-ден аса тігін бағдарламасы бар. Оларды дербес компьютерге қосуға, тінтуір арқылы кесте өрнектерін салуға болады. Қалауыңыз бойынша таңдап алып, кәдеңізге жаратыңыз. Төлерінің келе эфирінде танымды ақпараттар мен жағымды жаңалықтар ұсынатын жаңа күн бағдарламасы қадірлі көрмен бүгінгі біздің келе эфирдегі бағдарламамыздың екінші бөлігіне қонақ жай төрімізде Далатек жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Тілмұхамед Абызов пен жас дизайнер Айда Темір қонаққа келіп отыр. Меймандарымызға қояр сауалдарыңыз болса хабарласыңыздар. Тікелей эфир телефон 279020, қала коды 7742. Біз сіздердің қоңырауларыңыз күтеміз. Иә, құрметті қонақтар, студиямызға қош келдіңіздер. Дүлмұхамед мырза, өткен жексенбідегі кәсіби мерекеңіз құтты болсын. Рахмет. Иә, енді әңгімемізді осы бүгінгі таңда қазақстандық нарыққа отандық өнімін шығарып отырған ең ірі компаниялардың бірі Далатекс компаниясының бүгінгі осы биылғы жаңалығынан әңгімемізді бастасақ. Енді біріншіден осы бағдарламаны пайдалана отырып, осы жергілікті жеңіл өнеркәсіп саласының қызметкерлерін өткен мейраммен құттықтағым келеді. Мына жұмыстарыңызға табыс тілей отырып, осы елге қызметтеріңізді жасай беріңізді сұраймыз. Мына өзі жеңіл өнеркәсіп саласына тоқтап кетейін мен. Негізі жеңіл өнеркәсіп деген атауы алдамшы атау болып келеді. Өйткені неге жеңіл деген мағынаны білдіргендіктен ба? Үкіметіміз неше жылдан бері немқұрайлықпен қарап келді бұл салаға десек болады. Өйткені біздің жеңіл өнеркәсіп саласы 1986 жылдары Қазақстан ішкі өнімін 30-40% жеңіл өнеркәсіп саласы беріп келген. Қазіргі өкінішке орай қазір ол жоққа шықты десек болады. Біріншіден мекемелер де жоққа шықты, өнім де жоқ. Қазір мамандарды да жоғалтып жатырқ. Себебі өйткені ондай мекемелер болмағасын, өкінішке орай мамандардың да шығу, тәжірбелі маман шығуы да қиынға соғып отыр. Өйткені қазіргі бар мекемелердің көбісі тек мемлекеттік тапсырыспенен және арнайы киімін төңірегінде жүр. Ол өкінішке орай бәсекелестікті арттырмайды. Оны енді өзімізден де білеміз.
Енді соған байланысты біз енді жаңа қандай жоба жаңалықтар дедіңіз. Биылдан бастап осы былай қарасақ жаңа жеңіл өнеркәсіп дедік қой. Бізде бір мысал ретінде келтірейін. Қызылорда облысында 600 мыңнан астам халық тұрады. 600 мың халық жылына 40 мың теңге жұмсаса 24 миллиард теңге тек киімге жұмсалады екен. Сол 24 миллиард теңгенің неге осы жергілікті мекемелер болып осы ең болмаса 30% алып қалсақ 6-7 миллиард теңге, сол 30% 6-7 миллиард теңгесі Қызылорда облысында қалады. Ол деген Қызылорданың жергілікті экономикасына үлкен әсерін тигізеді. Осыған байланысты біз Қырымбек Елеуұлы Көшербаевқа бір жоба ұсынғанбыз. Мына қазіргі таңда мектеп формалары бар. Өкінішке орай көп мекемелер мектеп формаларымен жұмыс жасайды әрине. Көптен бері жұмыс жасап келе жатыр, бірақ нарыққа бөлек бір өніммен шығуға шықпайды, шығалмады. Неге шығалмады? Өйткені бәсекелестік болмады. Соған байланысты мен облыс аймақ басшысы тапсырма беріп, бір үлгідегі бастауыш мектептерге, бір үлгідегі форма дайындауға тапсырыс берген. Сол жобаны өзі қолға алып, білім басқармасы бар, кәсіпкерлік басқармасы бар. Бірігіп сол жобаны іске асыруға тырысып жатырмыз. Биылдан бастап, құдай қаласа, бірінші сыныптарға бір үлгідегі мектеп формасы болады. Оны, құдай қаласа, біздің жергілікті мекемелерге мекемелер тігіп, соның сапасын бірге бақылап ұсынамыз. Оны қазір бізге ұсынатын ассоциация... Қазір енді дала текстің өнімі әлемдік стандартқа сай келеді ме деген сауал? Әрине, біз енді сапамызды үнемі арттыруға тырысамыз. Енді біз айтпай-ақ қояйық, біз енді орыстың үлкен-үлкен брендтеріне де арасында жейделер тігіп береміз. Солардың тапсырысы бойынша. Оны енді контракт бойынша да айта алмаймыз, өкінішке орай, бірақ енді... Біз енді кешіріңіз, осы тұста бізге байланысқа шыққан көрерменіміз бар екен, байланысқа қосып жіберейік. Желіде тосып қалған көрінеді. Саламатсыз ба, көрермен, сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз сізді. Алло, сәлеметсіздер ме? Жақсы, рахмет, көрермен хабарласқаныңызға. Тағы бір мәрте естеріңізге сала өтейік. Тікелей эфирде жаңа күн бағдарламасының төрінде Талатек жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Ділмұхамед Абызов пен жас дизайнер тігінші Аида Темір қонақта отыр. Меймандарымызға қояр сауалдарыңыз болса хабарласыңыздар. Тікелей эфир телефоны экранның төменгі бөлігінде көрсетулі. Ділмұхамед мырза, жалпы енді көрермен сауалына қатысты қостанайлық көрерменіміз Толғанай ханым өте бір өзекті сауалдарды жолдады. Сіздердің өнімдеріңізге қызығады екен, алсам дейді. Жалпы мұнда филиалдар бар ма? Өкінішке орай Қостанай облысында әзірге жоқ. Біз енді осы қазір 3 жыл болды нарықта жүргенімізге. Енді айта кететін жағдай, жаңа айттық қой, сала 20 жылдан бері өнім шықпады. Қазақстандық өнім деген ұғым жоғалып кетті. Қазақстанда өнім шығарады деген ұғым жоғалып кетті. Соған байланысты көп кәсіпкерлер сенімсіздікпен қарайды. Біз енді мамандарымыз аралап жүреді. Сауда-саттық орындармен, кәсіпкерлермен кездесіп. Енді жаймен-жаймен ілгері жылжып келе жатыр. Қазір Өскеменде бар. Құдай қаласа Қостанайға да келеді деп ойлаймыз. Петропавлда бар. Бұлайша енді Инстаграм арқылы Dalatex Official парақшасынан тапсырыс беруге болады. Болмаса Dalatex.kz деген сайттан тапсырыс беруге болады. Бірақ енді жақын арада Қостанайда да бір кәсіпкер, бір әріптес табамыз деп ойлаймыз. Ойда бар, ойда бар негізінде.
Айда хан, менде жалпы өзіңізде сөзге тартып отырсақ, бүгін енді сізді мынау біздің аймағымыздағы бұрымдылардың баршасы таниды деп білеміз. Жас дизайнерсіз дегеншесіз. Жалпы енді бүгін тігін машинасының шыққан күні. Өзіңіз енді өзіңіз мынау көптеген қыздар қауымына көрсең бір көздің жауын алатын сен дүниелерді ұсынып жүрсіз. Жалпы енді осындай ірі компаниялар тарапынан сізге ұсыныс түсіп жатқан жоқ па? Бүгінгі таңда осы белгілі бір киім үлгілеріне бір жаңа дизайн енгізу деген секілді. Әзірге ірі компаниялардан ұсыныс жоқ, бірақ жас әншілер Қызылорда қаласынан блогер қыздар барлығы хабарласып жатыр. Сол қыздарға қазір тапсырыстар қабылдап жатыр. Қазір жалпы осы сән әлемінде қандай үлгілер трендте дейміз, модада дейміз жалпы. Сұраныс қандайға қарай бет бұрады? Мәселен, мынау ұлттық нақыштағы киімдерге қазір ерекше бір сұраныс бар екенін білеміз. Сізде осы бағытта жұмыс жасайсыз ба? Иә, негізінен неофольклор бағытында жұмыс жасайып көрінесе. Подиумға сол неофольклормен шығамын. Бойынша тапсырыстар ұзату көліктеріне және кешкі сән көліктеріне түсіп жатыр. Сосын орамалдарға. Орамалдарға, иә. Жалпы бүгінде өзіңіз 4-ші курсты тамамдағалы жатырсыз. Енді алдағы мақсат қандай? Жалпы осындай бір ателье ашып, өзіңіздің кәсібіңізді дөңгелету ойыңызда бар ма? Иә, әрине, Алла қаласа диплом алғаннан кейін өзімнің ательемді, шоурумымды ашып, әрі қарай жұмыс жасаймын. Мақсат көп, иә? Иә, мақсат көп. Иә, Ділмұхамед мырза, әлгінде ғана бағдарлама барысын айтып өттік. 1830 жылы француз Бартелеми Тимоне ерекше бір фабриканы ашқан екен, ыңғайлы тігін машинасын ойлап тауып. Енді осыдан сауал туындайды. Бүгінде сіздер қандай тігін машинасымен жұмыс жасап жатсыздар? Қай елдің технологиясын қолдана отырып? Біз енді көбінесе жуки машинасымен тігін машинасымен қолданамыз. Оның себебі бағасы мен сапасы сай. Сапасы жоғары десек болады, бағасы да арзан емес, бірақ сапасы одан да мықтырақ. Және де қазір жаңа технологиялар бар. На термошов дейміз. Он бір жақ шері на тігістерде қыржым көрінбейді. Тігінен тұрады. Термошов әдісін қолдану жоспарда. Негізі құрал жабдықтарын сатып алдық. Жолда келе жатыр. Құда қаласа бір айдың көлемінде сол термошов әдісін қолданамыз. Енді мысалға келтірсек, енді Түркияда ондай әдісті қолданатын 4-5 мекеме ғана бар. Енді Қазақстанда алғаш қылып қолданамыз деген ойдамыз. Енді өзіңіз сұхбат барысында осы жеңіл өнеркәсіп турасында айтып жатқан кезде мамандардың кейінгі уақытта тапшылығы сезілетіндігі туралы айтып қалдыңыз. Енді кез келген технологияның тілін білетін маман кез келген өнеркәсіпке, кәсіпорынға керек деген сенім бар барлығында. Ал осы Далатексте бүгінде осындай ерекше бір ағылшын технологиялары мен герман технологиялары мен жұмыс жасайтын мамандар бар ма? Арнайы технологтар деген жоқ. Бізде енді технологтар қазір жаңа көбінесе компьютерлік дизайн, компьютерлік құрастыру болғандықтан енді бізде қыздар компьютермен жұмыс жасайды. Оны енді өзіміз үйреттік. Ресей мамандарының өнімі Сапыр Грация дейміз, сонымен жасайды. Лекалды жасаймыз, кесу әдісін соның бәрін сол Сапырмен жасалады. Енді тігінге келетін болсақ, тігінге өкінішке орай маман тапшы болып келеді. Себебі конвейерді кезінде фабрикаларда швея моториска деген болатын. Бір жақсы оларға жылдамдық талап ететін мамандық. Бір операция ғана жасайды, бірақ жылдам жасау керек. Соған қарай шығарған өнімінде құн бағасы түседі. Өкінішке орай қазіргі мамандар ательенің төңірегінде жұмыс жасағаннан кейін жылдамдығы аз. Соған байланысты біз жас қыздарды өзіміз үйретеміз, дипломға қарамаймыз. Біз өзіміз үйретіп сол операцияларға отырғызамыз. Соған байланысты олар бізде мекемеде 80% өкінішке орай тігін мамандық дипломы жоқ. Кәсіпорынның жеке дизайнерлері бар ма енді жаңа үлгілер? Енді жеке дизайнеріміз бар. Жазира деген қызымыз бар. Енді ол Сапыр Грацияны қалада санаулақ адам білет деп ойлаймын. Жаңғыз өзі болмаса, мүмкін тағы бір-екі адам білетін шығар оны.
оны енді өзіміз үйреттік. Мәскеу мамандары үйретті. Соған байланыс жұмыс жасап жатырмыз. Енді бүгінгі таңда қанша адамды жұмыспен қамтып отырсыз? Қазір бізде 40 адам жұмыс жасайды. Және де жаңа айтып кеттік қой, мына бір үлгідегі мектеп формасы дедік. Егер сол биыл бірінші сыныптан бастадық, егер бүкіл мектептерді егер алатын болса, жеңіл өнеркәсіп саласында сол мектеп формаға тігу үшін бізге Қызылорда қаласына 500 адам жұмыс жасау керек. Ол негізі үлкен жоба, облыс бойынша кететін болса, ол 1000-нан астам жұмыспен қамтуға болады. Және қаражатта елімізде қалады. Солай басталған жоба Қызылорда жеңіл өнеркәсіп ассоциациясын құрдық. Осы кәсіпкерлерді біріктіру үшін бірге жұмыс жасап, бір-бірімізге жәрдем беріп, жұмыс жасау үшін. Айда ханым, енді бүгінде өзіңіз қыздар қауымына ғана көліктерді кесіп берді, ер азаматтарға да бір арнайы тапсырыстар түскен кезде дайындап бересіз. Әзірге қыздар қауымына. Сондай-ақ енді бүгінде біз білеміз, өзің көптеген халықаралық байқауларға қатысып, енді кеше ғана осы Ташкентте өткен Аспара Сан апталығына қатысып, жүлделі бірінші орын иемденіп қайттың. Байқау қалай өтті, талап қандай болды, соны айтып өтсең? Байқау әрине қиын болды. Біз Қызылорда қаласынан Қорқыт Ата университетінен үш коллекция апардық. Сол үш коллекция барлығымыз бірінші орынмен және келесі болатын Аспара Сан апталығына тегін жолдама алып қайттық. Ол кезде біз конкурс ретінде емес, кәдімгі дизайнер ретінде қатысамыз, Алла қаласа. Ол жақта халықаралық байқау болғаннан кейін әр елден келді. Сол байқау жақсы өтті. Ал енді халықаралық байқауларда неге мән беріледі? Мәселен, мынау жаңа ғана осы Ділмұхамед мырза айтып өтті, бүгінде технология дамып жатыр. Кез келген тігін машинасына арнайы бір тапсырманы беріп отырсаңыз, ол сізге арнайы көлемдегі мынау өзіңіздің қалаған брендіңізді тігіп бере алады, бір сызықпен тігіп бере алады. Ал қолмен тігу қаншалықты осы орайда назарға алынды халықаралық байқауда? Ең бірінші сапасына мән беріледі. Содан кейін негізі бізде дизайн болғаннан кейін көп кездесе бермейтін елде жоқ нәрсені шығаруымыз керекпіз біз. Сол осы аспараға мен осы жолы гелевый клёнка бар ғой, дастархан, содан киім тігіп апардым. Ол өте қиын болды бірақ. Соны бағалған шығар деп ойладым. Өйткені ондай болған жоқ. Сұлты енді бізге осы тұста байланысқа шыққан көрерменіміз бар екен. Байланысқа қосайық, қайырлы күн көрермен. Саламатсыз ба, көрермен, тыңдап отырмыз. Көрерменіміз желде үзіліп кеткен екен. Иә, біздің көрерменіміз тағы бір мәрте хабарласады деген ойдамыз. Бүгін біздің бағдарлама төрінде Далатекс жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Ділмұхамед Абызов пен жас дизайнер тігінші Айда Темір қонақта отыр. Меймандарымызға қояр сауалдарыңыз болса хабарласыңыздар. Тікелей эфир телефоны экранның төменгі бөлігінде көрсетулі. Ділмұхамед мырза, енді біз білеміз, сіз өз кәсібіңізді өте шағыннан бастадыңыз ғой. Талмай еңбектенуіңіздің, ізденуіңіздің арқасында бүгін мінекей көптеген жетістікке жетіп отырсыз. Осы Аида секілді өз кәсібімді ашамын деген жастарға қандай ақыл кеңес ұсынасыз? Иә, кәсіпкерлік жылы үлкен қолдаулар көрсетіліп жатыр. Жастар жылы. Иә, әрине, мемлекеттен де үлкен қолдаулар көрсетіліп жатыр қазіргі таңда. Мына жеңілдетілген несиелер бар, гранттар да беріліп жатыр. Соны қолдануға болады. Қазіргі таңда жаңа айтып өткенде жеңіл өнеркәсіп жүгі өте ауыр. Өйткені бұл сала адамның көп тұрғын қамтамасыз етеді сала. Соған байланысты да осы гранттарға қатысып, гранттарда 3 миллионға шейін қайтарымсыз ақша алуға болады. Соны қолданса болады. Әрине, және ізденіс керек. Өйткені қазір технология дамып жатқан заман, өте тез дамып жатқан заман. Өкінішке орай қазір мойындауымыз керек. Білім беру саласы да технологияның артынан үлгеріп келе жатқан жоқ. Соған байланысты әр адам өз ізденісте болу керек. Сол ізденіске қарай талпыныспен мақсатқа жетуге болады деп ойлаймын. Айда ханым, күнделікті енді қанша уақытыңызды осы ізденіске арнайсыз? Мәселен, енді сіздің ұсынып отырған киіміңіз эксклюзивті вариантта болу үшін арнайы әлеуметтік желілерді де ақтарып қарап шығу керек деген ойдамын мен. Негізі өзім үйден тапсырыс қабылдап тігетін болғаннан кейін мен күні бойы жұмыс жасайын деп айтуға болады.
азаннан кешке дейін, кейде түннен таңға дейін жұмыс істейтін кезде. Енді бұл өнерді қалай меңгердіңіз? Бізді тікелей жіберіп тамашалап отырған көрермендеріңізге айтсаңыз, апа әжелеріміз бұрындары осы біздің қарындастарымызға үйретіп жүргенін көзбен көрдік. Сіз қаяқтан үйрендіңіз? Мен осы Қорқыт Ата университетіне түскеннен кейін сол жақта өзімнің жетекші оқытушы апайларым бар, сол кісілердің арқасында үйрендім. Негізгі жетекшім Шілдебаева Ләззат апай, Қадырбек қызы, сосын Қорғанбекова Рая апай бар, сосын Амирова Айнаш апай бар, сол кісілердің арқасында үйрендім. Енді кез келген қыздар қауымы бұл өнерді меңгеріп кете алады ма сіздің ойыңызша? Мәселен, менің әріптесім Сұлушаш өзіңізге жүгінсе, бұл өнерді меңгеріп кетіп, өзіңіз секілді үлкен нәтижеге, жетістікке жете алады ма? Ең бастысы адамда ынта керек деп ойлаймын, қызығушылық. Егер де қатты қызықсаңыз, сол беттен қайтпасаңыз, онда тез үйренуге болады. Бірақ қиын. Иә, өзіңіз айтып өттіңіз ғой, қыз ұзатуға арналған көйлектер деген сұраныстар түсіп жатыр деп. Жалпы бір көйлекті қанша уақытта тігіп шығасыз? Бір көйлекті 5 күнде. 5 күнде. Иә, азаннан кешке дейін жұмыс жасағаны 5 күнде. Ал Галатекс жауапкершілігі шектеулі серіктесі. Негізі Аида ханым айтып отқаны, би деп айтқысы келді деп ойлаймын енді. Жүректен шығу керек. Иә. Сүю керек шығады. Өйткені бұл дизайнер деген ол ішкі дүниеден шығады. Өнер кәсіп дегеннен кейін бұл өнер. Өнерді сүйген адам ғана жақсы өнім, жақсы туынды шығарады. Мұхаммед аға, енді жалпы осы Галатекс жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде күнде қанша жиде тігіліп жатыр? Ауқымы алдағы уақытта кеңейеді ме? Мына қазақстандық нарықты қашан толық қамтимыз деп жоспарлап отырсыздар? Енді Қазақстан, біз енді біз қазір өкінішке орай, оны да айтып кетейін, үнемі айтып жүрмін. Өйткені бұқаралық ақпарат құралдарға да мен сұхбат бергенмін. Негізінде қазіргі қиындық туындап тұрған, біз Өзбекстанмен, Өзбекстан кәсіпкерлерімен тең бәсекеде тұрған жоқпыз. Ең өкініштісі сол. Өйткені Өзбекстанда қазір мата кіргізу үшін баж салығын төлемейді, қосымша құн салығын төлемейді, бәрінен босатылған. Соған байланысты оларға мата арзан бағада келеді, және сол өнімді шығарып, Қазақстанға баж салығын төлемей кіргізеді. Өкінішке орай, соған байланысты бізде бірінші мәселе осы бәсекелестік мәселесі болып тұр. Біз енді күресіп жатыр, бірақ жобалап арнайы киімге де біз кіріп жатырмыз. Өйткені шын мәнінде біз тең дәрежеде бәсекелесе алмаймыз Өзбекстанға. Қай елден тасымалдап жатырсыздар арнайы маталарды? Матаны біз енді Түркиядан тасымалдаймыз. Және Түркиядан, және Қытайдан тасымалдаймыз. Жалпы енді биылғы сұхбатымызды қорытындылай келе, алға қойған мақсаттарыңызды білсек. Алға қойған мақсат. Енді жаңа айтқанда енді не болса да осы Қызылорда да жұмсалып жатқан, осы жеңіл өнеркәсіп саласына жұмсалып жатқан қаражат, біраз қаражат жұмсалып жатыр. Оны айтсақ, милицан үлгі киімі, мұнайшылар бар, медицина бар, соның бәрін түрлі саланы біз бірігіп солардың жұмысын атқарсақ, біраз адамды жұмыспен де қамтимыз, және салық та төленеді, және Қызылорданың әл-ауқатына біраз әсерін тигізеді. Айда ханым, менде бүгінгі сұхбаттан қандай ой түйдіңіз? Сіз табысты кәсіпкер Ділмұхаммед ағайымыздың сұхбатын, кеңесін естіп отырсыз. Енді алдағы уақытта өзіңізде бір жеке бір команда жинап, қолынан іс келетін бір шағын ғана мекеме, өнеркәсіп орнын ашып алу жоспарыңызда бар ма, туындап отыр ма сондай ой? Әрине бар. Бұрыннан өзім армандап ойлап жүрген нәрсе, алла қаласа, дипломнан кейін бастайын барлығын. Иә, арманыңыз орындалсын деп айтамыз. Бағдарлама төрінен табылып әдемі сұхбат құрғандарыңызға рахмет. Жұмыстарыңыз, кәсіптеріңіз тек лайым жемісті болсын деп айтамыз. Сау болыңыздар. Құрметті көрермен, бүгін біздің студиямызда Галатекс жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Ділмұхаммед Абызов пен жас дизайнер Аида Темір қонақта болды. Біз бүгінгі бағдарламамызды осы жерден тәмамдаймыз. Біз тамашалаған көрермен қызықты да мол ақпарға қанықты деп ойлаймыз. Иә, көрермен, бүгінгі хабарымызды www.kizilorda.tv ресми сайтымыздан қайта көрулеріңізге мүмкіндіктеріңіз бар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.